Ей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Аза KZ. Достар, бүгін біз деген көбі қиналып жатқан сұрақтарға жауап беретін боламыз, достар. Бүгін, достар, қазір мен сендерге қосайын мобильді. Қазір, достар, көп адамдардың аккаунттары және де устройстволары банға кетіп жатыр, достар. Устройство менікі де кетті, достар, аккаунты да кетті, достар, бәрі кетті ғой менде. В общем, достар, енді сендерге осы сұраққа жауап беретін болсам, менде қазір виртуалка бар, достар. Виртуалка забан ете ма, етпей ма, білмеймін. Қараңыздар, міне, екі виртуалка бар, достар. Сосын ссылкасы, достар, 50 лайктан кейін мен шығарамын, достар, описанияға қоямын 50 лайктан кейін. Достар, бұл екі виртуалка істеу керек жалпы осылай, достар. В общем, достар, давай, ссылкасы описанияда болады бұлардың ссылкалары, достар, мен қоямын, достар, міндетті түрде. Қазір, достар, мен сендерге дәлелдеу үшін, міне, қазір, достар, гость банға кетті. Гость бұл аккаунт емес қой да, достар, гость аккаунт емес, ол банға кетті. Менде банға кетті гость, андай гость банға кетті. Гостьқа да кірмейді, ВК да кірмейді, в общем, барлықтарына кірмейді. Негізі, достар, аккаунтқа бан берсе, жақсы болар еді. Аккаунтына бан берсе, оны кері біреуден сұрап алуға болады ғой аккаунтты. Ал устройство кетсе, өте қиын ол. Оны ойнай алмасаң, вообще хуже ғой, достар. Оны мен қазір сендерге менде екі виртуалка істейтінін көрсетемін. Қазір мен Фри Фаерға сіздерге көрсетейін. Менде кірмейді, гостьқа да, ВК-ға да, анау мынауға да кірмейді, достар, ешқайсысына да кірмейді. Так, давай Гуглға кірейік. Гугл кірмейді, міне, көрдіңіз ғой, Гуглда кірмейді. Так, ей, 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 ой, гостьқа басамын мен қазір, гостьті басамын, достар, қараңдар, гостьті басамын, достар, гостьқа да кірмейді. Міне, сразу атып тастады, бүйтіп басып қалсың, құттай болды, атып тастады, бәрі де кірмейді. В общем, енді, достар, міне, сендерге көрсеттім, менде гость аккаунт банда. Так, значит, мен қазір тазартып жіберемін, құттай. Достар, енді қазір сендерге мен кірін көрсеткім келіп тұр жоқ, өйткені бұлар 100% істейді, 100% істейді. Сендерге 50 лайктан кейін мен ссылкасын қалдырамын. 50 лайк, достар, 50 лайк жинай аламыз ба? Сосын мен сендерге ссылкасын қойып қалдырамын. Бұлар, достар, кірсе, мен қазір істейді, отвечаю. Мен кіргім келіп тұрған жоқ, өйткені мына жаққа кіретін болсам, біршама загрузка тұрады, біршама загрузка күтіп отырамын. Сондықтан мен кіріп ерініп тұрмын. Сондықтан, достар, бұлар істейді, мен сендерге 100% айтамын, 100% айтады, 100% айтамын. Достар, істеді ма, сосын комментке жазамыз, достар. 50 лайк, 50 лайктан кейін, достар. Ал давай, кеттік, давай, сау болыңыздар, достар, аман болыңыздар, қош, сау болыңыздар.